Хромтаулық жас өрендердің өнерге деген қызығушылығын артыруға бағытталған шараға ауылдан келген 30-дан астам өнерпаз қатысты. Көрермен алдында әуезі ән айтылып, қойылымдар сахналанды. Мәдени шарада ақтөбелік өнер ұжымдары да хромтаулық әртістеріне қолдау көрсетті. Ат басын бұрып келгендердің қатарында Айгүлек үлгілі хореографиялық ансамблі де бар. Жылда ауылда өтетін қорытынды концерт биыл қалада ұйымдастырылып, оған өнерпаздардың ата-аналары да бірге келіпті. Бәрі мұндай кештің алдағы уақытта жалғасын тапқанын қалайды. Шаңғы жарысынан қала біріншілігі өтті. Сайыстың ерекшелігі қатысушылар кәсіби спортшылар емес, қарапайым қала тұрғындары. Демалыс күндері өткен жарыста бақ сынау үшін шаңғы роллер кешеніне қаланың әр ауданынан барлығы 150-ге жуық адам жиналды. Сүреден мәреге дейінгі 5 шақырымды бағындырғандар арнайы диплом, кубокпен марапатталды. Ерлер мен әйелдер бөлек жарыста және жас шамасына қарай 5 топқа бөлінді. Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы Наурызғали Сибагатовтың зейнетке шығуына орай дзюдо күрестен облыстық ашық турнир ұйымдастырылды. Наурызғали Сибагатов Ақтөбеде дзюдо күресін дамытқан алғашқы жаттықтырушылардың бірі. Талай чемпиондарды тәрбиелеген бапкердің атындағы жүлде үшін аймақтың барлық ауданынан және Батыс Қазақстан, Маңғыстау, Атырау облыстарынан жиылған қатысушылар бақ сынады. 500-ге жуық ұл және 100-ден аса қыз қатысты. Сайысқа Астанадан арнайы қонақ ретінде мемлекеттік жаттықтырушы Жандос Қонысбаев та келді. Наурызғали Сибагатовтың зейнетке шығуына орай ұйымдастырылған турнир жоғары деңгейде өтті. Облыс әкімінің тапсырмасымен төтеншеліктер техникаларын сайлап отыр. Қаупі басым аймақтарда тексеру жұмыстарын жүргізіп, айтып келмейтін апаттың алдын алуға біраз қамданды. Елек, Сазды, Жіңішке өзендері назарға алынды. Облыс бойынша 50-ге жуық іс-шараны атқарып қойдық деп отыр төтенше жағдай департаментінің өкілдері. Оқыс оқиға бола қалса, 1500-ден астам адам мен 400-дей техника әзір тұр. 261 су сору құралы бар. Енді қажет инертті материалдарды реттемек. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында 40-тан астам тауар өндірушімен меморандумға қол қойылды. Меморандумның мақсаты тауар өндірушінің өнімін тікелей тұтынушыға жеткізуді қамтамасыз ету. Бағаны негізсіз көтеруді болдырмау, келісім әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының 19 түрі бойынша бағаны тұрақты ұстап тұруға негізделген. Әсіресе өзге облыстардан әкелінетін қант, күріш, тұз құнын реттеуге назар аударылған. Меморандум бойынша Анвар, Актан Групп сауда желілері тауар құнына қосатын үстемақыны 5%-дан асырмайды. Сондай-ақ азық-түлік базарлары орынды жалға алушылардың тауар бағасын да бақылап отырады. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын 10 жұмыс тобы бақылайды. Олар шаһардағы 1000-нан астам кәсіпкерлік субъектісіне мониторинг жүргізіп, тиісті шара қолданады. Облыста құрылысы 5 жыл бұрын басталған ғимараттарда жұмыс қайта жанданды. Алғашқысында пандемия кедергі болды. Құрылыс материалдары қымбаттаған, ал қазір нақты жоспар қайта жасалды. 4 жылдан бері жыр болған Есет Батыр тұрғын алабындағы мектепті зорға дегенде тапсырып, жоспардан кешіксе де былтыр қолданысқа берді. Проблемалы нысан болған Қарғалаудандағы спорт кешенінің құжаты қайта түзетіліп, құрылыс жұмысы жүріп жатыр. Былтыр құрылыс саласына берген 39 миллиард теңгедей қаражаттың 36 миллиард теңгесі игерілген. 101 нысан жобалау сметалық құжаттамасы әзірленді. 26 нысан қолданысқа берілді. Биылғы жоспарға 40 миллиард теңге берілді. Бұл қаржыға өткен жылдан қалған істерді аяқтап, 85 жаңа жобаны жүзеге асырамыз деп отыр. Облыстық әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның отырысы өтті. Өңір басшысының орынбасарының төрағалығымен өткен жиында өңірлік комиссиялардың, аналар кеңесінің, іскер әйелдер қауымдастығының қызметі туралы баяндалды. Астанадан арнайы ат басын тіреген маман құқықтық кеңес беруге дайын екенін, әдістемелік қолдау көрсетуге әзірлігін жеткізді. Жалпы өңірде отбасылық саясатты қолдау, әйелдер арасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуға қатысты жұмыстар жүйелі түрде атқарылуда. Өткен жылдың соңында арнайы орталық ашылды. Ол жерде өмірлік қиын жағдайға тап болған қыз-келіншектерге құқықтық психологиялық кеңес беріледі, тіпті кәсіпке бейімделеді. Жиын соңында қатысушылар ауылдық жердегі елдердің жағдайын жақсарту сынды түрлі ұсыныстарын ортаға салып, сұрақтарын қойды. Полиция қызметкерлері телефон ұрлап, оны сатпақ болған күдіктіні ұстады. Өзін Пушкин деп таныстырған соң бірден тексеру жүргізген. Нәтижесінде еш жерде тіркелмеген анықталып, сот шешімімен 30 тәулікке қамалды. Сондай-ақ жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында ұсталған адамның республикалық іздеуде жүргені анықталды. Ол Өзбекстан азаматы болып шықты. Шетелдік көлігімді заңдастырам десеңіз, ЕГОВ порталы арқылы өтінім беру қажет. Егер өтінімді өзіңіз бере алмасаңыз, халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып, мамандардың көмегіне жүгініңіз. Енді орталықтар кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Көлік иелеріне сенбі күні де есік ашық.
Төтенше жағдайдан зардап шеккен отбасылар мен мұқтаж жандарға гуманитарлық көмек көрсетілді. Бұл Қызылай өкілдері қолға алған игі іс. Халықаралық қоғамның Біріккен Араб Әмірліктеріндегі филиалы осы мақсатта жергілікті қоғамға 2 миллион теңге қаражат бөлген. Өткен жылдың өзінде 1000-нан астам отбасына гуманитарлық көмек көрсетілді. Қазірде күн сайын қоғамның жергілікті филиалына өтініш жасап, хабарласатын тұрғындар саны артып отыр. Жуырда ғана үйі өртеніп далада қалған Ботагөз Тұманбаеваның туыстары да гуманитарлық көмекке зәру отбасылар. Сондай-ақ жақында Шалқар, Мұғалжар және Қобда аудандарында тұратын 4 отбасыға 4 тонна көмір сатып алынды. Сонымен қатар 40-тан астам аз қамтылған отбасы балалары үшін қысқы киім-кешек сатып алынды. Көктемгі су тасқынына дайындық жұмыстары тағы да пысықталды. Облыс әкімі әр аудан мен ауылда әзірлік тыңғылықты болуы керек деп тапсырды. Себебі бұл жауапты кезең. Қазгидрометтің мәліметіне сүйенсек, өткен жылға қарағанда биыл қар мол түскен. Облыстағы төтенше жағдайлар қызметі де соған сай 1500-нан астам адамды осы жұмыстарға жұмылдырмақ. Қажет болса 500-ге жуық техника бар. Ал 84 орында 14000-нан астам адамға арналған уақытша пана дайындалды. Айтып өтейік, өңір бойынша 20 қауіпті аймақ бар. Ақтөбе қаласында 10 бол Ойылда 4-теу, Темірде 2, ал Айтеке би, Алға, Мәртөк аудандарында бір-бірден тіркелді. Ералы Тоғжанов жиында барлық аудан әкімнің есебін тыңдады. Әсіресе ауыл маңындағы өзен, су тоғаны, жол бойындағы арықтар назарда болады. Былтыр бірнеше ауылға су кіріп, жолдағы қатынас та үзілген. Биыл бұл олқылық қайталанбауы тиіс. Сондықтан арнайы карта әзірленіп, бәрі тізімге алынады. Кейін өңір басшысы Жіңішке өзенінің тазарту жұмыстарымен танысты. Ақтөбеліктер өңірдің құрметті азаматы еңбегері Федор Чемодановты еске алды. Соғыс ардагері 2015 жылы 87 жасында өмірден озды. Ғұмырының соңғы 10 жылында облыстық мүгедектер қоғамын басқарды. Түрлі деңгейдегі қызметте абыройлы болып халқына жақын болды. Федор Чемоданов сұрапыл соғыс жылдары еңбек жолын Қобда ауданында бригадир болып бастады. Кейін жоғарғы кеңестің депутаты болды. Әйтеке би ауданын басқарды. Соңғы 10 жылға жуық уақытын өңірдегі мүгедектер қоғамын арнады. Ол басқарған жылдары 2000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі баланың жәрдемақысы артты. Бүгінде оның әріптестері қимастықпен еске алады. Еске алу шарасы Федор Чемодановтың құрметіне тақта ілінген Есет Батыр көшесіндегі ардагерлер үйі ғимаратының алдында өтті. Туыс туғандарынан бөлек әріптестері замандастар келді. Жақсының жақсылығын айтып бөлісті. Қызы Лариса Чемоданова да әкесі туралы бірер ой бөлісті. Федор Чемоданов 2 бала өсіріп тәрбиеледі. Ұлы өңірге белгілі кәсіпкер, қызы педагогика саласының қызметкері. Қалада қысқа көп сайыстан облыстық турнир өтті. Тартысты додада 12 жастан 70 жасқа дейінгі 180-ге жоқ үміткер бақсынады. Олар 2 шақырымнан бастап 10 шақырым аралықты бағындырды. Қатысушылардың қатарында әр ауданның жүлдегері бар. Айта кетейік, облыстық кезеңнен жүлделі орын алғандар ақпан айында Өскемен қаласында өтетін республикалық турнирге қатысады. Жұма күні әділет министрі Азамат Исқараев Ақтөбеге жұмыс сапарымен келіп тұрғындармен кездесті. Көпшіліктің көкейіндегі сұрақтарға жауап беріп, жаңашыл бастамаларға тоқталып өтті. Әсіресе заң көмегін көрсету саласындағы инновациялар туралы егжей-тегжейлі баяндалды. Алдымен өңір басшысының төрағалығымен кеңес өтті. Құқық қорғау және өзге де мемлекеттік орган басшылары қатысты. Әділет министрі мемлекет басшысының тапсырмасына сай заңнамаларға енгізіліп жатқан өзгерістер мен жаңашылдықтарды баяндады. Облыс әкімі құқықтық мәдениетті қалыптастыруда барлық бастаманы қолдауға дайын екенін жеткізді. Одан соң халықпен жүздескен министр әділет органдарының қызметі туралы баяндады. Негізгі бағыт ұлттық заңнаманы қалыптастыру және дамыту екенін атап өтті. Оның ішінде нотариатты және адвокатты қызмет, сот сараптама қызметі, жылжымайтын мүлікті тіркеу және өзге де қызмет түрлері. Ерекше тоқталып өткен жайт, тегін заң көмегін алатын азаматтар қатары кеңейтілді. Дүйсенбіден бері аймақта шетелдік көліктерді заңдастыру жүріп жатыр. Мемлекеттік нөмір алғысы келетіндер көп. Алғашқы 3 күн ішінде 700-ден астам өтінім түскен. Қазіргі уақытта 270 өтінім алдын ала мақұлданды. Ал 143 тұрғын шетелдік көлігін заңдастырып үлгерді. Айтып өтейік, халыққа қызмет көрсету орталықтары таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Мұндай жұмыс кестесі 6 ақпанға дейін сақталады. Орталықтардың есігі сенбі күні де ашық. Балалар мен жасөспірімдер арасындағы қайғылы оқиғаны болдырмау үшін психологтар мен полиция қызметкерлері үкіметтік емес ұйым өкілдері бас қосты. Қала әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия себебі мен салдарын талқылады. Әсіресе мектеп психологтарына көп күш түсіп тұр. Ал олар мыңдаған оқушымен жұмыс істеп талдау жүргізуде уақыт тапшылығын алға тартады. Сонымен бірге кадрдың біліктілігін де арттыру керек. Бірақ жауапты мамандар қоғам алдындағы жауапкершілігін анық сезінеді. Талқылау кезінде бірлесе жұмыс істеу жолдары талқыланды.